Енді өңірдегі әлеуметтік мәселелеріне тоқталсақ, Ақтөбе облысындағы Қарақұдық ауылының тұрғындарына қалаға жету мұң болды. Биыл үлкен трассаға дейінгі 10 шақырымға да жетпейтін жол қайта жөнделуі тиіс еді. Алайда мердігер компания асфальт жабындысын алып тастағанымен жұмысты аяқтауға асығар емес. Енді мұндағы халық жол болмаса қыс бойы байланыссыз қаламыз деп алаңдап отыр. Бұл ауылға батпақ кешіп, бізде әрең жеттік. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар, мердігер мекеме жұмысшылары асфальт жамылғысын қопарып тастаған. Амалы таусылған тұрғындар жер жолмен жүруге мәжбүр. Оның өзі жауынды күндері ми батпаққа айналып, қатынас мүлдем тоқтап қалады екен. Ауылды қаламен қосатын жолдың құрылысы тамызда басталған. Алайда тұрғындар құрылысшылардың жұмыс істегенінен тұрғаны көп дейді. Оның үстіне сапаға мән беріп жатқан ешкім жоқ. Алынып тасталған ескі асфальт жамылғысы қайта төселіп жатыр деп күйінеді. Одан да халыққа берсін ақшаны. Ақшаны қазір миллиардтап бөлемі, бізге берсін, біз бетонын құямыз. Ол ақшаны. Миллиардтап бөлінеді. Тосын 5 сантиметр құйып кетеді ертең. Бұт шығады ол деген. Алғашында жолдың ұзындығы 18 километр болуы тиіс еді. Алайда қайта жоспарлау кезінде оның жартысы ғана жөнделетін болып шешілген. Тұрғындар осы 8 шақырым жолдың өзін неге қысқа мерзімде аяқтамасқа дейді. Старый асфальт қайтып салып жатыр. Тонкий слой қылып салып жатыр. Бұл да енді білмеймін, ақшалар жоқ па, или жеп қойды ма, білмеймін мен оны. Жүре алмаймыз. Қыста вообще жүре алмаймыз. Кеше бамперін сындырдым. Нені сындырдым ұлшақтарымды. Стойкілер кетіп қалады. Ал жауаптылар құрғақ уәдеден аса алмады. Жол құрылысы тек келесі жылдың жазында аяқталмақ. Тамыз айында жұмыстарын бастады. Қазіргі таңда киркование жұмыстарын 8-5 километрді бітірді. Қазір өзіңіз білесіздер, шебендерін тасып, основание жұмыстарын жасап жатыр. Осы ноябрьдің 10-на дейін полный основаниесін бұл жұмыстарын бітіреді. Әкімдік өкілдері қар түскенше қиыршық тас төсеп, жүріп тұруға қолайлы етеміз деп сендірді. Алайда 8 шақырым жолдың кесірінен сергелденге түскен тұрғындар биыл қыста тағы қатынасыз қалатын болдық деп абыржулы. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.